Петропавлда азаматтарды қабылдаудың бірыңғай күні өтті. Оның аясында облыс тұрғындары өңір басшысына, орынбасарлары мен мемлекеттік органдардың басшыларына тікелей жүгінді. Қарағанды қаласының медицина университетінде білім алып жүрген Петропавл тұрғыны Қайсар Байханов Ғабез Нұрмұхамбетовтен жоғарғы оқу орнында білім алу ақысы бойынша көмек сұрай келіпті. Сізден маған оқу грантын бөлді сұраймын. Қазір мен Қарағанды қаласының медицина университетінің студентімін. Екінші курста оқимын. Жыл сайын конкурс өтеді. Оны тек бір жоғары оқу орны ғана жеңіп ала алады. Биыл білім гранты Астана қаласының университетіне бұйырды. Біз тек осы қалаға гранттар бөле аламыз. Мүмкін келесі жылы бұл мәселе қаралып Қарағанды жеңіп алса, онда шешін табылар еді. Негізінен тұрғындарды тұрғын үй, абаттандыру, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мәселелері толғандырады. Галина Салиницына Первенец бау-бақша қоғамының өкілі. Су тасқыны кезінде электр бағаналары бұзылып, әлі күнге дейін көптеген үйлер қуатсыз қалып отыр. Оған қоса үйлер қала әкімдігінің балансына кірмейді екен. Протяженность 1250 метров. Электр желілерінің ұзындығы 1250 метр. Оның 450-ін өз күшімізбен қалпына келтірдік. Бірақ біз электр бағаналарын қоюға шама шарқымы жетпейді. Барлығы толығымен қираған. На балансе когда будет, мы возьмем на баланс, мы имеем право тогда финансировать линии также, да? Они бесхоз, но здесь можно, пока их бесхозом признают, говорят, то же самое, это будет длительная процедура. Это в течение года делается. Да, это год, они без электроэнергии. Если ЖКХ сейчас УСКРЭКа есть договор с ЖКХ, и у ПК аварийной службы есть на обслуживание, восстановление сетей. Азаматтарды қабылдаудың бірыңғай күніне Қызылжар ауданының тұрғыны да келді. Ер адам Новокаменкадан облыс орталығына қатынайтын қоғамдық көліктің жоқтығына қынжылады. Адамдарға оқуға жұмысқа бару керек. Біз жолды кездесетін көлікпен немесе такси арқылы жетеміз. Кем дегенде 5 көлге дейін қоғамды көлік жүргенде ары қарай жету оңайырақ болатын еді. Мұндай форматтағы кездесу халықпен кері байланыс жасаудың тиімді тетігі. Тұрғындар көздерін толғандырған сұрақтарын қойып, оларға жауап алады. Мақпал Әзен, Наталья Аидова, Орал Әмренов, жаңалықтар қызметі.